Жайық жағасындағы көне сәулет ескерткіштеріне бай Орал шаһары жылдан жылға кеңейіп, сәулетіне сәулет қосып көркейіп келеді. Соңғы жылдары жаңа ықшамаудандар бой көтерді. Тұрғындарға сапалы қызмет көрсету мақсатында қазір көптеген әлеуметтік нысандар салынып жатыр. Осы құрылыс алаңдарында біздің тілшілеріміз де болып қайтты. Еліміздегі көптеген үлкенді-кішілі қалалар сияқты Оралда бұл күні үлкен құрылыс алаңына айналған. Зашаған кентіндегі жаңа ықшам ауданда 1200 орынды үлкен мектеп пен 360 балаға арналған балабақша құрылысы жүріп жатыр. Балабақша биыл мектеп алдағы жылы пайдалануға беріледі. Осыдан 10 шақты жыл бұрын мына жер бос жатқан тақырдал еді. Ел тұрғындарының баспанаға деген қол жетімділігін арттыру мақсатында бірнеше жаңа ықшамаудан бой көтеріп, көптеген әлеуметтік нысандар салынды. Қазір бас қаламыз арқа төсіндегі әсемде көрікті Астанамыздың атымен аталатын бұл шағын ауданда 300 орынды қалалық көпбейімді аурухана құрылысы жүруде. Бұл ғимарат 2015 жылы пайдалануға берілген соң ауыл мен қала халқына бірдей стационарлық қызмет көрсетіп жатқан облыстық клиникалық аурухананың жүгі біршама жеңілдемек. Облыс бойынша ең бір тек қана үлкен облыстық клиникалық аурухана, енді ол жаңғыз болғасын жаңағы науқастардың күтілуіне байланысты кейбір кедергілер болған, енді қазірдейтін осы жаңа ғимаратпен байланысты жағдай жақсарады деп ойлаймыз. Ал осы аурухананың жанынан салынған үлкен теннис кешені жақында пайдалануға беріледі. Мықты жаттықтырушылар келсе, болашақта өтетін халықаралық жарыстарда оралдық оғландардың ел қоржынына жүлде салар күнде алыс емес. Сыртта 4, ішінде тағы 4 ойын корты болады. Бұл халықаралық стандарттар бойынша салынып жатқан заманауи нысан. Сондықтан мұнда халықаралық жарыстар ұйымдастырылады. Бұл спортты дамыту үшін өте қажет деп есептеймін. Әсіресе балаларды 8-10 жасынан үлкен тенниске көптеп тарту керек. Осы қаламызда теннисный корт, бассейн, жайық самалы, барлық сондай спорт балдарды спортқа келтіру үшін сондай архитектуралар жасалатыр. Мысалы, тағы да скейт-парк сондай нәрселер ашса, тіпті жақсы болатын. Бір кездері Орал қаласының шеті деп есептеліп келген 6-шы және кейіннен салынған Астана, Жаңа Орда, Ықшам аудандары бұл күнде адам танымастай өзгерген. Кешкісін тұрғындар жаңа салтанат сарайының алдында сейіл құрып тынығады. Қонаққа келген кісі едім мен, иә. Оралға келіп, мына салтанат сарайын көріп отырмыз. Жақсы болып отыр. Құрылыстар көбейіп отыр. Мына жерде мына Назарбаев атындағы білім ошағы бар. Қасында Ақниет деген гимназия да бар салынған. Қаламыз өте көркейіп, тамаша болып келатыр. Қала күні өте жақсы әзірленіп жатыр. Елімізде бәрінде де соған қуаныштымыз, біз осы жерге келіп күнде демалатын орнымыз осы. Біздің тек қана жаңа тыныштық тілеймін, жақсылық тілеймін. Ағымдағы жылы осы жерден қазақтың аяулы ақыны Қадыр Мырзалы атындағы шығармашылық орталығы ашылады. Тамырын сонау Алтын Орда дәуірінен алып жатқан мол тарихы бар Оралда 40-тың 6-сында қала күні аталып өтіледі. Ардақ Айбарұлы, Болат Жарылғасов, Оралдан.